Президент бюджет саласындағы 1 миллион 70 мың қызметкердің еңбек ақысын өсіруді тапсырды. Оның ішінде 785 мың педагогтың жалақысын 25%-ға, 247 мың медицина қызметкерінің еңбек ақысын 30%-ға және әлеуметтік қорғау саласындағы әлеуметтік медициналық мекемелердің 38 мың қызметкерінің жалақысын 45%-ға дейін ұлғайтылмақ. Бұл міндетті мемлекет басшысы премьер-министрге жүктеді. Еске салайын, үкімет 2020 жылы бюджет саласындағы 883 мың қызметкердің еңбек ақысын өсірген. Атап айтқанда 609 мың педагогтың жалақысы 25%-ға, 215 мың медицина маманының еңбек ақысы 30%-ға дейін, мәдениет, архив және өнер саласындағы 34 мың қызметкер мен әлеуметтік қорғау саласындағы 25 мың қызметкердің жалақысы 50%-ға дейін көбейген.